Еліміздің басым бөлігінде ауа-райы күрт бұзылды. Жолдардағы көлік қозғалысы қиындап, коммуналдық қызмет күшейтілген режимде жұмыс істеуге кірісті. Синоптиктердің алдағы күндерге болжамы да көңіл көншітпейді. Полиция және төтенше жағдайлар қызметі халыққа дүркін-дүркін ескертулер жариялап жатыр. Оңғар Алпысбайұлы толықтырады. Бас қаладағы коммуналдық қызмет тәулік бойы тоқтамай қар тазалап жатыр. Әкімдіктің ақпаратына сай бүгін 1300 арнайы техника және 2400 жұмысшы қала көшелерінде жүр. Бір аптаның ішінде 57 мың текше метр қар қала сыртына шығарылған. Ережеге сай ең алдымен үлкен көшелер мен өте қарқынды қозғалыс аймақтары тазартылады. Астана тазалық мекемесі Астана қаласының 40% көшелерін тазалайды. Қазіргі таңда 6 қарашадан бері 16 тоннаға жуық қар шығарылды. Көктайғақ жағдайларында 1700 тонна химиялық қоспалар шашылды. Түні бойы түскен қар әлі толық тазартылып болмады. Астана қаласының өзінде өткен демалыс күндері 200-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген. CTS компаниясының мәліметі бойынша қала көшелеріндегі қозғалыс баяулаған, яғни автобустар кешігіп келуі мүмкін. Сондықтан аялдамада ұзақ тұрып тоңып қалмау үшін жылы киініп жүргендеріңіз жөн. Айтпақшы, бүгін таңертең қала маңындағы ауылдарға қатынайтын нөмірі 315, 316, 327 бағыттағы автобустар жолаушы тасымалдауларын тоқтатты. Өзге бағыттарда өзгеріс жоқ. Соңғы екі күнді Абай, Шығыс Қазақстан облысы, Ақмола, Қарағанды, Павлодар, Қостанай, Жетісу облыстарында қала аралық бірнеше жол учаскесі жабылған. Шығыстағы бірнеше жолға жүк көліктерінің шығуына тыйым да салынды. Дегенмен жағдай сағат сайын өзгеріп жатыр. Еліміздің республикалық жолдарын қысқа күтіп ұстау жұмыстарына 140 арнайы техника мен 1800 жолшы маман жұмылдырылды. Яғни мамандар қазіргі таңда республикалық жолдарды қардан тазалап, және де мына көктайғаққа қарсы құм, тұз секілді арнайы материалдарды төсеуде. Қазгидромет алдағы күндері ауа райы оңалмайтынын болжап отыр. Республиканың барлық дерлік аумағында ауа райының тұрақсыз сипаты сақталады. Қар жауады. Қазақстанның оңтүстік батысында, оңтүстігінде, оңтүстік шығысында қар мен жаңбыр түрінде жауын шашын болжанады. Елдің солтүстігінде, шығысында және орталығында бұрқасын көктайғақ құбылыстары елдің басым бөлігінде екпінді жел күтіледі. Республикалық маңызы бар жолдың бойында қар құрсауында қамалып қалсаңыз, көлігіңіз тайып, жол шетіне шығып кетсеңіз, немесе басқа да қиын жағдайға тап болсаңыз, 1403 нөміріне хабарласып, көмек сұрауыңызға болады. Қазавтожол сізге көмек көрсетуге міндетті. Ал ең дұрысы, сапарларыңызды алдын ала жоспарлап, ауа райының қандай болатынын ескергеніңіз дұрыс. Оңғар Алпысбайұлы, Сұңқарбек Қайсен, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.